Ал Шымкентте сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен оңтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментінің 6 бірдей лауазым иесі қамауға алынды. Олардың қатарына облыстық тіркеу емтихан бөлімінің бастығы полиция полковнигі Артық Жапаров бар. Одан бөлек Шымкенттің Әл-Фараби ауданы мен өңірдегі 3 бірдей тіркеу емтихан бөлімі басшылары да бар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының оңтүстік Қазақстан облыстық департаментінен келіп түскен құжаттарды зерделеген Әл-Фараби аудандық соты барлық лауазым иесіне қатысты 2 ай мерзімге қамауға алу бұлтартпау шарасы туралы шешім қабылдады. Күдіктілердің сараланған әрекеттері аса ауыр қылмыс санатына жатады. Сол себепті осы қоғамдық дәрежесін және қылмыстың әрі сараланған әрекеттерін, яғни тағылған айыптардың аса ауыр болғандықтан осындай күзетпен ұстау бұлтартпау шарасына 2 ай мерзімге санкция беру жөнінде сот қаулысы шықты.